Сәлем, сәлем, достар! Бүгін сіздермен тағы да Перизат. Мен бүгінгі видеода Тока Боканың екінші құпиясын түсіретін боламын. Бізде осындай мынандай жер бар. Біз осыған қазір кіріп, Тока Боканың құпияларымен бөлісетін боламын. Кіріп жатырмыз. Бұл құпияны жарты адамның барлығы біледі. Көп адам біледі. Мен бұның көбісін құрастырып қойғанмын. Бұл жердегі сүйектерді табу өте оңай, көзге көрінеді. Ең соңғы қолын табамыз, тастың артынан көреміз. Мына тасты басамыз. Сол жерде тұр. Сосын мына жерден мұзды сындырып, жануарды аламыз. Бізде осындай жануар шықты. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.